Қайырлы күн, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Оқушылар, сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыпта біз алдыңғы тақырыпта енді Абылай ханды өтсек, бүгінгі тақырыпта 18 ғасырдағы мәдениет деген үлкен бір тақырыпты өтеміз. 18 ғасырдағы қазақтардың мәдениетін өтеміз. Енді басында рухани мәдениетті өтеміз, сосын материалдық мәдениет дейміз, иә. Ал онда көп созбай сабағымызды бастайық. Халық ауыз әдебиеті, яғни мәдениет. Енді ауызша әдебиеттегі негізгі жанрлар бұл өлеңдер мен жырлар дейміз, иә. Оларды айтатын негізінен ақындар мен жыраулар. Ал ақындар мен жыраулардың 18 ғасырдағы негізгі тақырыптары өлеңдегі, жырдағы ол екі түрлі болды. Біріншісі жоңғар басқыншылығына қарсы күрес, яғни жоңғар шапқыншылығына қарсы күрескен батырлардың ерлігін жырлау деген сияқты, иә. Немесе сол кездегі бір қайғыны, трагедияны сипаттау болды. Ал екінші тақырып ол патша үкіметінің отаршылдығы. Сола Ресейге қарсы қозғалыс, Ресейге қарсы былайша айтқанда күрестегі көтерілісшілердің ерліктерін жырлау, сипаттау дейміз. Солардың бірі Ақтанберді Сарыұлы дейміз. Ақтанберді Сарыұлы бұл оңтүстік Қазақстан облысында Қаратау өңірінде дүниеге келген. Енді оңтүстік Қазақстан жақта дүниеге келген. Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деген оқиға болды ғой, 1723-27 аралығында. Осы оқиғаға қатысқан, өзі де осы оқиғаны бастан кешірген, кейінгі Бұланты, Аңырақай деген шайқастарға да қатысқан дейміз. Одан бөлек 1750 жылдары азат етіледі ғой, жоңғарлардан біраз жерді азат етеміз. Сол жерге қайтадан қазақтар барып қоныстанады. Жетісу аймағындағы, Шығыс Қазақстандағы Тарбағатай аймағындағы біраз жерлер. Сол жердегі қазақтарды давай сол жаққа барып көшіп барайық, бұл жерде қауіпті болғанымен болашақта қазақ хандығының құрамында қалатын жер, сондықтан бұл жақта қазақтар тұру керек деп көшіп барған адамдардың бірі, және соны қазақтарға насихат ретінде айтқан адамдардың бірі дейміз. Енді өз сөзінде өзі тұрып, сол Шығыс Қазақстанда көшіп барып, сол жақта дүниеден өткен. Қазір бұның кесенесі Шығыс Қазақстан жақтағы Жүрек жота шоқысының баурайында орналасқан дейміз. Келесі бір жырауымыз Бұхар жырау. Бұхар жырау бұл Баянауыл жақтағы Далба деген тауда дүниеге келген, қазіргі Павлодар облысында. Бұның әкесі, енді Бұхар жырау Қалқаманұлы дейміз ғой, бұның әкесі Қалқаман батыр болған, әйгілі батырлардың бірі. Бұхар жырауды басқаша Көмегей әулие дейміз, халық Көмегей әулие деп атаған, лақап аты Көмегей әулие болған. Абылай ханның атақты кеңесшісі болған. Абылайды енді кейбір диктаторлар болады ғой, тек қана көмекшілерін бәрі мақтай беретін, ешқандай былайша айтқанда кемшілігін айтпайтын, мінін айтпайтын, сынамайтын деген сияқты. Ондай емес, Бұхар жырау Абылайды кәдімгі қатты сынаған да, мақтайтын жерінде мақтаған да дейміз, өте объективті түрде Абылайды бағалаған дейміз. Абылай енді дандайсып кеткен кезде, ей Абылай, Абылай, мен сені алғаш көргенде Тұрымтайдай ұлы едің, Үйсін Төле бидің түйесін баққан құл едің, сабалақ атпен жүретін, Абылай атың жоқ еді деген сияқты кәдімгі қатты айтып сынап та алған дейміз. Бір жағынан Абылай Бұхар жырауға дейін енді көптеген жыраулар, билер болсын, 300-дің биі болсын, 3 биіміз бар ғой, солардың барлығы дерлік Ресеймен қарым-қатынасты жақсартайық, Ресей дамыған, техникасы мықты, білімі дамыған ел, содан білім ғылымды жақсы жақтарын алайық, техникасын алайық деп Ресеймен жақындасуды қолдады. Ал Бұхар жырау қолдамаған. Ол Ресеймен лажы болса жақындаспау керек, Ресеймен дос болмау керек, одақ болмау керек дейді. Түбінде осылай жақындай беретін болсақ, тәуелсіздігімізден түбінде айырылып қалуымыз мүмкін деп болашақты болжаған дейміз. Рас, бұның сөз келді, Ресейдің былайша айтқанда тәуелділігіне түстік қой, енді Ресейге тәуелді болып қалдық біраз жылдай дейміз. Бұның арманы сол тәуелсіз қазақ мемлекетін құру болған, бұның арманы енді орындалды дейміз, өзі қайтыс болып кеткеннен кейін.
Келесі жырау бұл Үмбетей Тілеуұлы дейміз. Үмбетей Тілеуұлы Ақмола облысы Ерейментау өңірінде дүниеге келген. Бұл енді бұқар жыраумен замандас болған. Жоңғарларға қарсы енді өзі былайша айтқанда ес білетін кездегі барлық жорықтарға қатысқан, өзі батыр болған бір жағынан жырау болған дейміз, иә. Бөгенбай батырдың ерлігін, атақты Бөгенбай батырдың ерлігін, өлімін деген ғой, өлімін Абылай ханға естіртіп, Бөгенбай батырды жоқтау деген жырды шығарған дейміз, иә, Үмбетей Тілеуұлы. Одан кейін Тәтті қара бұл Қостанай облысы Сарыкөл деген аймақта дүниеге келген. 1750 жылдардан бастап 56 жылы Қытайлар қазақтарға басып кіреді ғой. Соларға қарсы Бөгенбай батырдың, Олжабай батырдың ерліктерін жырлаған дейміз, иә. Қытайдан былайша айтқанда қатты қауіптенген жыраудың бірі Тәтті қара. Жалпы 18 ғасырдың соны мен 19 ғасырдың басындағы жыраулар десе, жыраулар деп келеді. Бұл кезде Тәтті қара, шал, көтеш жырауларды айтамыз дейміз, иә. 19-20 ғасырларда бізде бұрындары ауызша әдебиет басым болса, енді жазбаша әдебиетке көшеді дейміз, иә. Ауызшадан жазбашаға көшкен бұл 19-20 ғасырларда дейміз. Ал енді тарихи әңгімелерді, енді аңыздарды, оқиғаларды көбінесе халыққа билер мен шешендер жеткізген. Түрлі нақыл сөздермен, шешендік сөздермен халықтарға аузын ұйытып қойып, кәдімгідей былайша айтқанда тыңдатқан дейміз, иә, халыққа. Атақты билер, шешендер. Міне осындай қазақтардың қабілеті туралы Куфтин деген атақты ғалым пікір қалдырған. Оның пікірі былай дейді енді комментариясы: жалпы қазақтар туа біткен шешен халық дейді. Өзінің ойын, пікірін сөз кестесіне салып, көркемдеп, мәнерлеп, бейнелеп жеткізеді дейді. Әрбір сөйлеген сөзі кәдімгі өлең дерсін дейді. Кәдімгі күнделікті сөзін өзін өлеңдетіп сөйлейтін болған дейді, Куфтин. Ал енді шежіре, жалпы қазақтар шежірені міндетті түрде білу керек саналған, міндетті болған шежірені білу. Кем дегенде жеті атасын біліп, жеті атасын былайша айтқанда жаттауға міндетті болған дейміз. Бірақ жай руларда жеті атасын ауызша білген. Ал енді бізде ақсүйек, қарасүйек деп бөлінеді ғой. Қазақтар ақсүйектерге қожалар мен сұлтандарды, яғни Шыңғыс ханның ұрпақтарын айтамыз, иә. Осы қожалар мен сұлтандар өздерінің шежіресін жазбаша, кәдімгі қағазға басып тұрып, жазып, жаттауға міндетті болған, сақтауға міндетті болған. Ал қарасүйектер, қалған рулардың барлығы қарасүйек қой. Қалған қарасүйектердің барлығы өздерінің руларын, шежірелерін ауызша жаттаса да бола беретін болған дейміз, иә. Міндетті түрде жазбаша сақтау керек олар қожалар мен сұлтандар. Себебі олар артықшылыққа ие. Біреуі саяси көшбасшы болса, біреуі рухани көшбасшы болған, иә. Ал келесі Наурыз мерекесі. Наурыз мерекесі жалпы мерекелердің ең басты мерекесі, бұл ұлттық мереке дейміз. Наурыз мерекесі парсыша жаңа жыл деген мағынаны білдіреді. Өзі Ираннан келген мереке. Иранның Зарастризм деген діні бар, соның бір қасиетті мерекесі саналған. Кейіннен енді жалғыз қазақтарда емес, Иранда да, Ауғанстанда тойлайды, Пәкістанның біраз аймағы, түркі тілдес қазақ, өзбек, қырғыз, түркімен, Әзірбайжан, түркі халықтары да осы Наурыз мерекесін тойлайды дейміз, иә. Наурыз мерекесі 1926 жылдан бастап тыйым салынған. Бұл енді діни мерекеге жатады ғой. Зарастризм дінінің қасиетті мерекесі. Сондықтан 26 жылы кеңес үкіметі барлық енді діни мерекелерге тыйым салады. Наурыз мерекесіне де осылай тыйым салған дейміз. Ал кейіннен Наурыз мерекесі бір 60 жылдан астам уақыттан кейін 1989 жылдан бастап ресми түрде тойлана бастады дейміз, иә. Әрбір аудан орталықтарында, облыс орталықтарында, Алматы қаласында 89 жылы атап өткен дейміз, алғаш рет. Ал енді онымен қоса бізде қымыз мұрындық деген бір мереке бар. Бұл жайлауға алғаш көшіп келген кезде, жайлау деген
жазда тұратын жерді айтамыз ғой, қазақтардың жайлауға алғаш көшіп келген кезде алғашқы қымызды салтанатпен қонақтарға ұсыну мерекесін осы қымыз мұрындық мерекесі деп атаған. Одан кейін тағы да басқа діни мерекелер бар бізде. Ораза айт, құрбан айт деген. Ораза айт мерекесі бұл ораза күнінен кейінгі 3 күнде тойланатын мерекені айтамыз. Ораза айт мерекесін. Ал құрбан айт, ол ораза айт мерекесі бітеді ғой. Содан кейін 70 күннен кейін тойланатын мереке құрбан айт. Құрбан айтта құрбандық шалады, малды шалады, сиырды шалады, шалып жатады дейміз, құрбан айтта 3 күнге созылатын мереке дейміз. Енді қазақтар ән мен күйге өте жақын. Қазақтарда ән күй өнері өте дамыған. Соның көрсеткіші мысалға қазақтың ұлттық аспаптарының өзі 20-дан астам аспап бар дейміз. Қазақтарда әртүрлі домбыра бар, сазсырнай, адырна, даңғыра деген сияқты, дабыл деген сияқты, жетікен, сосын қобыз деген сияқтылар бар. Мысалға қобыздан күй тартып атақты қобызды былайша айтқанда жақсы насихаттаушы бұл Тілеп Аспантайұлы дейміз. Астана қаласында қазіргі өздеріңіз білесіздер, Керей Жәнібек Қандар деген көше бар. Сол жақта үлкен бір стеклянный здание бар, ғимарат. Сол осы Тілеп Аспантайұлы атындағы қобыз сарайы дейміз. Енді жанынан өтетін де шығармыз. Кейбір оқушылар байқай да бермейді. Енді зер салып қараңыздар, өтіп бара жатқан кезде Тілеп Аспантайұлы атындағы қобыз сарайы дейміз. Жалпы Тілеп Аспантайұлы 13 жасынан бастап қобыз тартып, күй шығарған дейміз. Бұның атақты күйлері Толғау, Алламжар, Бақсы деген күйлері бар. Бұл да енді ұбт-да келеді, жаттап алыңыздар. Келесі айтыс өнері. Қазақтың атақты бір өнерлерінің бірі. Бұл айтыс деген суырып салма ақындардың сайысы. Суырып салма ақындардың өнерін анықтайтын сайыс дейміз, айтыс. Айтыста мысалға жеңімпаз болсан, саған тай тұяқ алтын берген, үлкен алтын берген, немесе үйір жылқы берген дейміз, жеңімпаздарға айтыс өнерінде. Мысалға атақты айтыскерлер бар ғой, Сүйінбай Аронұлы, Жамбылдың өзі айтыскер дейміз. Айтыс өнері қай жақта кен тараған десе, кен дамыған десе, бұл Жетісу өңірінде дейміз, кен тараған. Енді қазақтардың атақты әндері. Қазақтардың атақты әндері бар, бұл той бастар. Тойды көңілді бастау үшін той бастар деген әнмен бастайтын болған. Енді жоқтау деген де бар. Бізде адам қайтыс болған кезде соның туыстары өздерінің мұңын шығаратын өлеңді біз жоқтау дейміз. Мұңды өлеңдетіп шығаратын әнді жоқтау дейміз. Сосын сыңсу деген бар. Сыңсу деген бұл ұзатылып бара жатқан қыздың айтатын әні дейміз. Енді сыңсып кетіп бара жатқан кезде айтылатын ән. Одан беташар. Беташар жаңа түскен келінді таныстыру үшін айтылатын ән дейміз. Беташар, беташарда айтылатын ән. Ал енді бізде тағы да бір салт дәстүр бар. Бұл ереулік және қарулық деп аталады. Ереулік деген жаңадан көшіп келген отбасыға көршілердің ас беруі. Яғни сен мысалға Алматы қаласына барсаң, үлкен бір домға барасың ғой, сол домда подъезде барсаң, енді подъездегі көршілерін кезек-кезек сені асқа шақыру керек, тамақ беру керек. Соны ереулік дейді, қазақта ереулік дейді. Ал наоборот, сені барлығы шақырып кетеді ғой, подъездің барлық тұрғындары шақырып кетеді. Енді сен оларды шақырып ас бересің. Оны қарулық дейді. Ереулік пен қарулық деген салт бұл қазақтарда көршілердің қарым-қатынасын нығайту үшін жасалатын бір дәстүр дейміз, ереулік, қарулық деген. Одан кейін енші беру деген бар. Енші беру әкеден балаларына әкенің былайша айтқанда мал мүлкін беру дәстүрі дейміз, енші беру. Одан кейін жұртшылық немесе жылу дейміз. Бұл енді қиын жағдайға түскен туыстарға көмек беретін салт дәстүр дейміз. Жұртшылық жылу жинау. Яғни мысалға қиын жағдай деп нені айтамыз?
бір адамның мысалға үйі өртеніп кетуі мүмкін, иә, тілсіз жау дейміз ғой, немесе су басып кетуі мүмкін. Бір енді қиын жағдайлар болады ғой, табан асты болатын кезде өзінің туыстары жылу жинайды, ақша жинап береді, немесе көмектеседі. Соны енді жылу жинау жұртшылық дейміз. Асар деген енді тегін көмектесу. Мысалға бір адам үй сала алмай жатыр, үйі бітпей жатса, немесе тағы бір жағдайларда енді өзінің достары, дос жарандары, туыстары, көршілері барып тегін көмектесіп, соның үйін бітіріп беру, тағы басқа істерін бітіріп беру дәстүрін асар дейміз, иә. Жұртшылықпен немесе жылу жинау мен асардың айырмашылығы, мынау жұртшылық жылу жинау бұл қиын жағдайда қолданылады. Асар деген кәдімгі өзі қолы жетпей жатқан, бітпей жатқан істе тегін барып бітіріп беру дейміз, иә. Ал енді үйді бейітті салып адам жинап беруді бұл діни термин бар, үмме дейді. Үмме деп те атайды діни адамдар. Тамыр болу деген мәңгілік дос болу серті ант беріп, кәдімгі өзінің тамырын кесіп, қанын шығарып, ыдысқа құясын. Сенің досың да тамырын кесіп, қанын ыдысқа құяды. Сен досыңның қанын ішесің, сенің қаныңды досың ішеді. Сөйтіп енді анттасасыңдар, біз мәңгілік бауырмыз, сенің қаның менің ішімде, менің қаным сенің ішіңде бар. Демек біз тамыр болдық деген, былайша айтқанда анттасу салты дейміз, иә. Енді асық ойнау бұл дүниежүзілік ЮНЕСКО деген бар ғой, ЮНЕСКО-ның тізіміне енген үлкен, былайша айтқанда, мәдени мұра, дүниежүзілік мәдени мұра тізіміне 2017 жылы енген ұлттық ойын дейміз, иә. Одан кейін ақсүйек деген ойын бар. Бұл түнде ойналатын жас қыздар мен жігіттердің бір романтикалық ойыны дейміз, иә. Ақсүйек дегенді лақтырып кетеді, сонымен бір қыз бен бір бала соны барып іздеу керек деген сияқты, иә. Балалар мен қыздар бөлініп алып, сөйтіп жеке-жеке жұп-жұп болып іздейді дейміз. Енді сезімін білдіре алмай жүрген балалар, қыздар сол кезде жеке қалған кезде білдіріп жатады деген сияқты. Енді сондай сарындағы бір ойын. Тобық беру деген де осы үлкен кісілердің, былайша айтқанда, жақындастыратын ойыны ғой, енді дәстүрі дейміз. Ал енді ат үстінде ойналатын ойындарға бұл көкпар, қыз қуу деген сияқты ойындарды айтамыз. Көкпардың көне атауы көк бөрі деп те аталады. Ал енді үлкен астарда, жиындарда ойналатын ойындарға бәйге, теңгелу, аударыспақ деген ойындарды жатқызамыз дейміз, иә, үлкен астарда ойналатын. Енді жалпы рухани мәдениетті біттік, енді материалдық мәдениет 18 ғасырда. Жалпы енді материалдық мәдениет дегенде бізде қазақтар малмен жақсы айналысады ғой. Малмен айналысқан былай тұрсын, мал кәдімгі біздің ішімізге дейін кіріп кеткен ғой, сөзімізге дейін кіріп кеткен. Соны енді Шоқан Уәлиханов айтады, малмен айналысқан соншалықты дейді, қазақтар амандасқан кезде бірінші мал жан аман ба деп амандасады дейді. Қазірге дейін енді сөйтіп амандасатын адамдар бар ғой, мал жан аман ба деп бірінші, иә. Соның өзі кәдімгі мал қазақтардың өмірінде басты орын алатын белгісі дейді. Жалпы қазақтар малды былайша айтқанда ысырап етуді үлкен күнә санаған, малдың кез келген мүшесін пайдаланып қалған дейміз, иә. Оның ішек қарын тастамаған, кәдімгі іш құрылысын барлығын тастамай пайдаланған дейміз. Тіпті жылқының мысалға жалы бар ғой, шашын өзін тастамай одан арқан жасаған. Тіпті малдардың мүйізі бар ғой, оны да тастамай одан тарақ жасаған дейміз, иә. Мүйізден тарақ жасаған, жалынан арқан жасаған деген сияқты ысырап етуді, былай тастай салуды, мұсырға тастай салуды үлкен күнә санаған қазақтар. Енді қазақтар малға өте бай болған. Соны мысалға Мәшһүр Көпейұлы да жазған, Абылайдың заманында әрбір екінші қазақ дәулетті бай болған дейді, иә. Әрбір екінші қазақ бай болған дейді. Оның сөзін Шоқан Уәлиханов та растайды. Қазақтар, Сібір қазақтары округтық приказға құрылғанға дейін өте дәулетті бай болған дейді. Яғни қазақтар Ресей құрамына кіргенге дейін өте бай, дәулетті болған дейді. Оларда отар мал, атар жылқы болған деп пікір қалдырған дейміз, иә. Енді қазақтар өзінің тұрмысқа қажетті бұйымдардың көбісін ағаштан жасаған, иә. Көбінесе
қайын ағашы, қара ағаш, үйеңкі деген ағаштарды қолданған тұрмысқа қажетті бұйымдарды жасау үшін. Тіпті қазақтар өзінің баспанасын да осы ағаштан жасаған ғой. Киіз үй ағаштан жасалады ғой көбінесе. Яғни киіз үйді жасайтын адамды үйші деп те атаймыз, иә, үйші. Ал темір өндіретін адамды ұста дейміз. Ер тоқым жасайтын адамды ерші дейміз, иә. Ал зергерлік бұйымдар, яғни әшекей бұйымдарды жасайтын адамды зергер деп атаймыз. Зергерлер өздерін әшекей бұйымдар жасаған кезде нақыштау, дәнекерлеу, шеку деген сияқты әдістерді қолданып, түрлі әшекей бұйымдар жасаған дейміз, иә. Ал енді қазақтар үшін таза металл саналған бұл күміс. Күмістен қазақтар көбінесе өзінің ыдыс аяғын күмістен жасаған дейміз, иә. Күміс мысалға қазірде медицинада дәлелденді, иә. Мысалға күміс ең таза металл. Күмістен ыдыс ішетін болсаң, түрлі былайша айтқанда аурулардан ада боласың. Сонымен қоса, саған мысалға біреу у беретін болса, тамағына у қосатын болса, сенің ыдысың күміс болатын болса, ана уы бірден шығады, бетіне қалқып шығатын болған, бірден көрінетін болған, уды жолатпайды. Яғни түрлі вирустарды жолатпайтын таза металл күміс болған. Енді соны ежелгі қазақтар біліп, өздерінің ыдысын, өздерінің заттарын көбінесе күмістен жасауға тырысқан дейміз, иә. Енді қарасаңыздар да қазіргі кезде енді діни сөз бар ғой, енді ерлер алтын тағуға болмайды деген сияқты, бірақ әйелдерге бола береді деген сияқты. Бірақ енді жалпы оған байланысты емес, қазақтар өзі әйелдер де, ер кісілер де көбінесе алтын емес, күмістен әшекей бұйымдар таққан дейміз, иә. Күміс жүзік таққан, күміс былайша айтқанда моншақ, білезіктері де күмістен болған көбінесе. Алтынға қарағанда күміс әлдеқайда пайдалы болған, адамға жамандықтан сақтайды деп те, таза деп те тағатын болған дейміз, иә. Енді ұсталар мен зергерлердің шеберханасын дүкен деп атаған. Ұсталардың, зергерлердің түрлі шеберханасын дүкен деп атаған. Енді ұсталар, темір өндіретін адамдар өздерінің пірін Дәуіт пайғамбар санаған. Және соған құрбандық шалған. Дәуіт пайғамбар деген ана дінде бар пайғамбар ғой. Ол да аңыз бойынша өзі ұста болған. Темір өндірген адам болған, кейіннен пайғамбар болған. Сондықтан ұсталар, темір өндіретін адамдар біздің былайша айтқанда піріміз, біздің әріптесіміз Дәуіт пайғамбар деп сонымен мақтанған дейміз, иә. Ал енді қазақта ерлердің негізгі кәсібі тері өңдеу болған. Малдың терісінен түрлі бұйымдар жасаған. Ал әйелдердің негізгі кәсібі киіз басу болған дейміз, иә. Киіз басу. Ал ісмерлер, яғни тігіншілер, мақтадан туырлық, үзік, түндік, текемет, сырмақ тағы басқа тіккен дейміз, иә. Ал енді содан онымен қоса бізде кілемдер жасаған. Кілемдердің өзі екіге бөлінген. Түкті кілем және түксіз кілем деп екіге бөлінген қазақтардың кілемдері, иә. Соған енді комментарий ретінде Георгий деген атақты ғалым бар еді ғой. Жоңғарлар туралы, жоңғарлар аттың үстінен түсіп, мылтықтарын атады деп комментарий қалдырған, иә. Сол Георгий айтады, қазақтар үйге киіздер немесе кілемдер төсейді деген, иә. Үйлеріне киіз үйге. Гейнс деген атақты ғалым бар. Гейнсте ол да былай комментарий қалдырған қазақтардың тұрмысы жайлы. Қой жүнінен жасалған киізден бөлек дейді бұлар. Жіпте иіреді дейді. Оларды түгел түске бояп, ұзын маталар тоқиды. Бұндай тоқымалар кілем орнына, ал кейде күймелі арбаның жолым үйдің қоршауын даярлауға және онда шымылдық құруға да қолданылады дейді. Яғни қазақтар тек қана киізді өздерінің былайша айтқанда киімдерін тек киізден, қой жүнінен ғана дайындамайды, сонымен қоса жіптен де, мақтадан да дайындайды деп комментарий қалдырған дейміз, иә. Енді қазақтардың ою өрнегі, негізгі оюы қошқар мүйіз, онымен қоса тағы да түрлі ою түрлері болған. Оған қолтық ою деп атайды, қыз мұрын дейді, құс мұрын деген де бар. Одан кейін аққу ою дейді, аққу мойын деген сияқты түрлі оюдың түрлері болған дейміз, иә, қазақтарда. Қазақтардың, құрметті оқушылар, қараңыздар, қазақтардың түстерінің не мағына білдіретінде сұрайды ұбт-да. Мысалға, қазақтар үшін көк түс аспанның белгісі саналған. Қызыл түс от пен күннің белгісі саналған. Ақ түс тазалық, қуаныш, бақыттың белгісі саналған. Ал жасыл түс
көктем, кәдімгі көктем деген мезгіл бар ғой, көктем мен жастық шақ бар ғой, жастық шағы адамның, сол жастық шағы жасыл түс саналған дейміз, иә. Ал сары түс парасаттың белгісі саналған дейміз, иә, қазақтар үшін. Бұл да енді ұбт-да келеді, жаттап алыңыздар. Ал қазақтарда енді киіз үйдің екі түрі бар. Біріншісі қазақы киіз үй, екіншісі қалмақы киіз үй дейміз. Қазақы киіз үй енді бәрімізге таныс, кішкене жалпақтау кетеді, иә. Ал қалмақы киіз үй ана шошақ болып кетеді. Шошақ андай бізде сәукеле бар ғой, шошайып кетеді ғой, үшбұрыштанып кететін. Соны енді қалмақы киіз үй деп атаймыз, иә. Енді фон Шварц киіз үй жайлы былай комментарий қалдырған. Киіз үй адамның қашаннан бергі ойлап тапқан ең ғажайып практикалық өнер туындысының бірі деп санаған. Киіз үйді пайда болуын өте былайша айтқанда үлкен жетістік, жаңалық деп білген дейміз, иә, фон Шварц. Бурянов та киіз үйге қатысты былай комментарий қалдырған. Біз кірген үй ауқатты қазақтың үйі еді дейді. Олай дейтінім, оның есіктері әдемі ойма сурет салынған, үйдің ішінде қабырғаларды жағалай сандықтар тұр. Олардың іші шапандар, аңдардың терісінен тігілген тоңдар, басқа да киімге толы дейді. Сандықтар кілемдермен жабылған дейді. Жерге де төселген, қабырғаға мылтық, найза, соғыс балталары, садақ оғы, ат сайман, тағы басқа ілініп қойылған дейді. Енді былайша айтқанда қазақтардың тұрмысы жақсы болғанын суреттеген дейміз, иә, Бурянов. Енді қазақтардың сырт киіміне келетін болсақ, көбінесе ішік, тон, күпі, шекпен, жарғақ шалбар деген сияқты осындай киімдер киген дейміз, иә, қазақтар. Енді үй ішінен сәйкестендіріңіздер. Видеоны тоқтатып қойып, осылардың бәрін айтып шықтық, сәйкестендіріп жіберіңіздер. Так, осымен құрметті оқушылар, бізде 18 ғасырдағы мәдениет деген тақырып аяқталды. Енді келесі бір жаңа заманның тарауы бар. Бұл отарлау және көтерілістер деген тақырып. Келесі сабақта біз сырымдақұлы деген көтерілісті бастап өтеді боламыз. Ал құрметті оқушылар, баршаңызға түсінікті болды деген ойдамын. Ешқашан талмаңыздар, жұмыс жасаңыздар, мотивацияларыңыз өшпесін дейміз. Барлығыңызға енді сау саламат, осымен бұл тақырып сабақ аяқталды.